Азима Маралбекқызы 3 жылдан бері майыптардың өндіріш шықанасында іштейд. Ал дегусексінен шыққан кейімдерге топ жұтағып таңғақтайд. Бұға чейін Азима сияқты ден соулығына мүмкіншілі өчектелген адамдар үшін атайы нунаның жоқтығы бір тойлы ғиыншылықтарды жаратып келчі. Германияның елшілігі тарауынан беріліп жатқан болуына бір тойлы жеңілдік берет дейт ал. Біз мұрда маршрутқа жалдап келчіміз. Дайыма ыңғайсыз, мәмесіне багаштарына батпайды. Біріншіден, екіншіден маршрутқа отыра албайсың. Бұл айлай азыр ыңғайлы кен, айлай соның кен. Аллахым разы олсын шығап келген адамдарға. Анан кейін өзім шығып, бірегі мүмтіп мені кіргізіп қойчы, мен еметіп қойчы демейім. Өзім кіріп кетет кесің, өзім шығып кетет кесің, айлай соның кен. Маға жақты, менен башқа ларға да жақты ғо деп ойлайым. Бұл маршрут тұғына менен 14 адам жүрсе олыд. Аравасы менен кергендер үчін 6 орын, жана 8 отырғыш бар. Жүргіншілердің қоопсыздығы үчін атайын қорғаушы құрлары да қаралған. Унаның жалпы суммасы 20 мың евроны түзет. Бұл долбордың негізгі мақсаты денсаулығының мүмкіншілігі шектелген жарандарды қолды болып саналады. Она өз алдынша шаһар ішінде жүре албаған аравачан адамдарға қаралған. Біз оларды барлық тараптан қолдауға алышыбыз керек. Бұл біздің алғашқы жана ақырқы жардам емес. Алдыда дағы қолдау көрсетіп, майыптар қоғамы менен қызматташа бермекчебіз. Кресло коляскада жүрген майыптарды спорттық мәдени іштерін араластырғанға, жұмысқа алып келу, алып кеткенге, чогулуштарга, семинарларга, катыштыргандарга, театрга, филармония, драм театрларына алып келгенге транспортубуз такыр жок болчу, лайыгы жок. Креслода отурган майыптарыбыз үйлөрүндө эле калып калып аткан. Ошону неметистик достор могу берсе деспенс деген чоң сонун автобусту алып келип берди буюрса, ошого биз ыраазы болуп атабыз. Бизге бүгүн кыскасы майрам. Республикалық майыптар қоғамында жалпы 22 мыңға жуық кіші бар. Аның 3,5 мыңы 18 жасқа дейінгі өспірімдер. Көбі қоғамға қараған ішханаларда іштейді. Өндіріс ішханасында тігу, емерек, шірету, желім шығара тұрған цехтер бар. Мұнда іштегендердің 90% денсаулығына мүмкіншілігі шектелгендер. Учурда ішханада 58 адам еңбектеніп, ушул жақтан тапқан қаражатқа үй бүлөсін бағып келішеді. Пластик шығарамыз. Есік терезе барын шығарамыз. Бірді осы швейный цех өз бар. Ананар мебелін цех, сварышны цех. Ананары еме шығарамыз, краска шығарамыз. Көп нәрселер жасаймыз. Коса кубка менен іштейбіз, законымыз бар. Мен ойлап атам, бұл абдан чоң бізге жардам. Себеби кээбир майыптар машинелер жок болуп, өздөрү үйлөрүнөн маршрутка менен келчи, а булар болсо эртең менен барып чогултуп, бул фабрикага майыптарды алып келип турат. Бұл транспорт жарандардың шаар ішіндегі арқанда іс-шараларға баруысы. Жана ең башқысы жұмышқа тосқоғылдықсыз келісіне чоң мүмкіншілік түзет. Бүгінгі күнде Қырғызстанда бұл жолменен 200 мыңға чуқыл мүмкіншілігі шектелген адам бар. Бұл жалпы халықтың 2,7% түзет. Перизат Құттубекова, Азамат Жапақов, Алатау 24.